Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының 70-ші сессиясына қатысу үшін Нью-Йоркке барды. Бүгін ақштың іскерлік орталығында 193 елдің көшбасшылар бас қосады. Мерейтойлық жиында халықаралық күн тәртібінде тұрған ең өзекті мәселелер талқыланбақ. Сирия, Украина түйткілі мен босқындар мәселесі сондай-ақ терроризм мен күрес жайы бас назарда. Нұрсұлтан Назарбаев негізгі баяндамашылардың бірі. Бүгін және ертең өтетін саммиттерде сөз сөйлейді. Сондай-ақ елбасының бірқатар мемлекеттермен үкіметтердің және ақштың жетекші компанияларының басшыларымен кездесулер жоспарланған. Естеріңізге сала кетейік, мерейтойлық сессияға 100-ден аса мемлекет және 50-ге тарта үкімет басшылары жиналды. Олардың арасында Рим папасы да бар.